Бийликте аяқ астынан аталмыш формалды, көз алдайтын көз қаман бийлик транзиті болыпты. Тырнақша ішіндегі бийлик транзиті. Енді осыны ақылдысы бар, ақылсызы бар, жалдамалысы бар, жалдамалысызы бар. Ерікті тілші, еріксіз тыңшыл болып жүрген. Бийліктің итаяғынан ас ішіп, кеуделеріне төспелгі тағып, бийліктің жуындысына семіріп, өзі айналасы, бауыры, туыс туғаны сол жіліктің майлы басының бір кемігін кеміріп қалған, жақсы көлік мініп, жақсы үйде тұрып, жақсы жұмыс істеп жүргендердің барлығы міне әдемі транзит болып жатыр, біртіндеп мансабын өткізіп беріп жатыр деп бөріктерін аспанға атыпты. Бұл ашығын айтсақ надандық, асырып айтсақ қастандық. Қазақ халқын алдамалап, міне бүгін болғалы жатыр, ертең болғалы жатыр, міне жақсылыққа келе жатырмыз деп қазақ халқын алдау үшін құрылған баяғы нұрғауындық жүйенің тағы бір үгіт насихаты. Менің аңқауда сенгіш халқым бұндай өтірік үгіт насихатқа алданғалы 30 жыл болды. Бүкіл қазақ халқының басындағы осы сұмдық қиямет қайымнан да ауыр бұл заман, бұл қазақ халқының сенгіштігінен, көмпістігінен болып жатқан дүние. Нұрғауынның Тоңқайға орнын беруі, Нұр Отанды өткізіп беруі, бұл халықарада ешқашан тарихта демократиялық елдерде болатын құбылыс емес. Демократиялық елдерде партия ешкімнің жекеменшік емес, құрылған демократиялық ұйымдарда жекеменшік емес. Ол емес, партия түгілі саяси сипаты жоқ, мемлекеттік емес ұйым, NGO, Non-Governmental Organization дейтін. Мысалы ең қарапайымы, жабайаңдарды қорғау ұйымы, корейлердің ит жеуіне қарсы тұру ұйымы, Африкадағы пілдерді құтқару ұйымы, киттерді құтқару ұйымы, шахматшылар ұйымы, шаңғышылар ұйымы деген сияқты ұйымдардың өзі әлдеқандай оны құрушылардың жекеменшік емес. Және олар оның басшысын сайларда, заңның аясында, NGO-ларды мемлекет тіркеген кездегі жарғылардың аясында басшыларын тұрақты мерзім ішінде сайлайды және тұтас мүшелердің дауыс беруімен болады. Бұл жеке меншіктену, мемлекетті тұтас қазақтың елін, мемлекеттің саяси құрылымын, аппаратын, жердің астындағы байлықты, жердің үстіндегі байлықты, тіпті тұтас мемлекетті, халықты жеке меншік ретінде сезіну, қалаған уақытта сыйға тарту беру. Және бұны сіздер ойламаңыздар, біртіндеп транзиттік жүйе ауысып келе жатыр. Билік біртіндеп мансапты өткізіп беріп жатыр. Бұның барлық көз қаман, бұл сиқыршының сиқыры, бұл кәдімгі 30 жыл алдан келе жатқан қазақ халқын тағы да алдағы уақытта алдау. Шын мәнінде билікті сол аталмыш, сол ұры қарақшылар ары қарай жалғас ұстап отырады. Мақсат біреу ғана, мақсат ендігі уақытта Қазақстанда ел-ана дейтін билік жүйесі қалыптасады. Аңыраған ел-аналарың аңырап, күндіз ел басқарып, кеште тойда аңырап ән айтып, яқтасында билейтін болады. Соған дайындап жатыр бүкіл Қазақстанда. Енді сіздер осының барлығын қалай білді деп айтпаңыздар. Ол саяси білімнің негізінде болатын алда келе жатқан нәрсені болжау. Ол ғайыпты білу, немесе Құдайдың хикметіне қол сұғу емес. Бұл білу. Аяғын тәлтірек басқан бала ағып жатқан өзенге арыққа кетіп бара жатыр. Ақпайтын шығар деп отырмайсың. Білесің ананы, суға таңырқайды, барады, еңкейіп, қарайды, бітті, сосын ағып кетеді. Жүгіріп барасың, аласың. Сен сонда ғайыпты біліп қойып, ағып кететінін біліп қойып, Құдайға серік қосып, ананы құлайтынын білгенің емес, ол сенің сақтығың, ана балаға деген махаббатың, ана суға ағып кетпесін деген. Соны енді бір
аяқ астынан бір сектант шығып, ой, мынау шірік, мынау бала ақпайтын еді, мынау алдын ала ақпаған баланы ағады деп, мынау ғайыпты болжап, мынау шірік жасады десе, онда ол иттің баласы, жаңағы сектант, ол тозақылық өзі. Біздің дінімізді де тасталқан қылды, тілімізді де, ділімізді де тасталқан қылды, бүкіл руханиятымызды құртты. Арда өскен қазақтың баласын Жоңғардан жаман қырды. Жоңғар шапқан кезде аңқау қазақ малы да өсіп, басы да өсіп, мынау бүкіл Сырдың бойы, Еділдің бойы, мына Емілдің бойы, тұтасымен қазақ, Каспийдің айналасы. Сол кезде батыстағы 3 өлке, 4 өлке, ана Орал, Атырау, Ақтау, Ақтөбе, ол тұтас кәдімгі жайқалған, құмдауыт жерде өсетін, кәдімгі жердің жамылғысы бүлінбеген керемет жерлер болған. Мына жер жаннат, Жетісу, мына шығыс, ол орталық Қазақстанның деген енді жаңағы адасып кеткен бір тоқты мыңғырған қой болатын, адасып кеткен бір құлын жаңағы мыңғырған айғыр жылқы болатын. Міне бәленбай мың айғыр үйір. Міне сондай қасиетті жерде өсіп, өніп, бейуаз жатқан қазақ халқын міне орыстар берген зеңбірекпен, еврейлер берген, және чуршиттер берген зеңбірекпен қаруланған жоңғар келіп, 3 қазақтың екеуін қынадай қырып, міне бізді жер бетіндегі ең аз ең әлсіз қауымға айналдырып қойды. Сол жоңғар қырған қырғыннан Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деген шықты. Қазақ тарихында бұл сөзді білмейтін адам жоқ. Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұламаны білмейтін адам жоқ. Мынау жоңғардың қырғыны дәл қазір бізге сол Ақтабан шұбырында Алқакөл сұламадан бір мысқал кем емес. Бар болғаны адамды өлтірудің жолы 2 түрлі. Қараңыздар. Біреуді аласызда бас сал, басын шауып өлтіру, немесе оны дәрі бересіз де, оны асықпай бәлен уақыттан кейін ауырып, сырқап, іріп, шіріп, бүйрек еріп, қиналып, азаптанып, рак болып өлу. Қазіргі технологияда адамның денесіне рак клеткасын егіп тастайтын болды. Егіп тастайды кәдімгідей. Бітті. Сосын ары қарай ол өздігінен сол бауырдың рагын ексең, бауыр рагы болып, өкпенің рагын ексең, өкпенің рагы болып өледі. Міне адамды азаптап баяу жолмен өлтіру. Міне бұл қазіргі технологияда бар. Тура сол сияқты қазақ халқын әп сәтте қынадай қырып тастаған жоңғардың қырғыны сияқты міне 30 жылда өсіп жан санымыз 50 миллионда 80 миллион болуға тиісті Қазақстанның халқын міне өсірмей 15 миллион халықтың жан саны міне 17 миллионға да жеткізбей, оның өзінде сырттан көшіп келген 1 миллион қазақ бар. Соның өзінде де 15 миллионнан 17 миллионға әзер жетіп отырған себебіміз міне бұл геноцид. Қазақ халқына жасалған өшпенділік. Бұл адамзатқа қарсы қылмыс. Бұл геноцид. Ал жерінде грамм байлығы жоқ, не егейін десе жері жоқ, өзі арып ашып, жат елге, жат жерге, Корей, Америка, Еуропа, Ресейге, тіпті Қазақстанға қаңғып келіп жұмыс істеген кедей өзбек. Жері де жоқ, байлығы да жоқ өзбек. Міне сол 91 жыл 15 миллион өзбек, 60 миллион болды.